Сәлеметсіздер ме, құрметті менің оқырмандарым, сіздермен бірге шебер Гүлназ. Бүгінгі видеода біз мынандай әдемі 4 шоколадтан тұратын тойбастар жасайтын боламыз. Қараңыздар, өте әдемі, кішкентай ғана, тез оңай жиналатын шокобокс түрі. Лайнан жабылады. Дастарханда тойбастар ретінде тұрса, өте әдемі көрінеді. Қараңыздар, жиналуы да оңай. Бұны жасау үшін бізге дайын шаблондарымыз керек болады. Міне, шоколадқа арналған шаблон және шокобокстың сыртына арналған мынандай дайын шаблондар керек болады. Бұл дайын шаблондар менің Ару Дизайн Телеграм каналында бар. Ол канал Телеграмда, сол жерде барлық шаблондар дайын күйінде беріледі. Сіз тек қана баланың атын жазасыз да шығарасыз. Сонымен қатар птичье молоко шоколады, мынандай птичье молоко деген шоколад, двухсторонний скотч, екі қайшы, менде бір қайшы осы скотчқа арналған, себебі мынау клей ғой, осыны қиған сайын неміз қайшымыз өтпей қалады. Және қағазға арналған қайшы, сызғыш, беговканы мен сызғышпен, сонымен қатар бізбен жасаймыз, сызғышпен ұстап тұрасыз да, соның бойымен бізбен сызып аласыз. Шаблонымызды шығарып, контур бойынша қиып алғаннан кейін, іш жағынан, ішкі бетінен мына сызықтардың бойымен міне былайынан беговка жасап шығамыз. Беговка жасап алғаннан кейін, двухсторонний скотчты, міне, түп жағы басты. Осының үш жағына, міне мына жағына жабыстырып шығамыз. Мен екі жағына жабыстырып қойдым. Енді қазір мына бұрышына шетіне жабыстырамын. Міндетті түрде клейге және қағазға арналған екі қайшыларымыз болу керек. Былайынан жабыстырып аламыз. Сонымен қатар, мына шоколадтарымыздың арт жағына да жабыстырып алу керекпіз. Мына жағына. Осылайынан арт жағына 90 көз жабыстырып қоямыз. Енді мына беговка жасаған жерлеріңізбен былайынан бүйтіп қайырып аласыздар, бүктеп аласыздар. Бүктеп жинап алдық. Енді скотчтарын ашамыз. Бір шетін ашып алдым. Туралы жағын ашып алдым да. Бүйтіп ішке қарай қайып жасырастым. Мына екі шеті, мына жаққа кіреді. Мына екі жаққа кіреді. Ашамыз да. Бүйтіп тұрып. Бұлай жабыстырамыз. Екінші жағын көтшін ашамыз. Не, жинап қойдық қараңыздар. Енді шоколадымыздың сыртын ұрайымыз, шоколадтарымыздың сыртын. Қараңыздар қандай әдемі болды. Екінші шокобоксымыз да дайын. Өзі кішкентай ғана сүп-сүйкімді әдемі болып шықты. Қараңыздар. Осылай жаса беремгілеріңіз кесе, маған инстаграмнан немесе телеграмнан жасаңыздар болады.